Осы оқылған қасиетті Құран аяттарынан болған сауапты, аумин деген жамағаттардан туған сауапты Алланың разылығы үшін әуелі Адам ата Хауа анамызға, жер жүзінде пайғамбар сахабаларға, әулие әмбиелерге, Хазіреті Мұхаммед пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға және де осы жерге қатысып отырған жамағаттың да ішінен Құран төккен барша ахли момындар үшін несінде бағыштап. Арнайы осы 87 жылғы Орманұлы Орман Ердос. Сен айт, Орманұлы Ердос. Орманұлы Ердос, Зүпарұлы Берік, Әбдуахас қызы Ләззат. Сол кісілердің рухтарына, әруақтарына осы Құран сауаптарын бағыштады. Жатқан жерлері жайлы, топырақтар торқа, қараңғы көрлері жарық болып, Алланың рахымы, пайғамбардың шапағат дей берсін. Ол кісілердің біліп білместен күнәларын, қателіктерін, кемшіліктерін Алла өзің кешіріп, осы Құран нұрымен қабірлерін нұрландырып, жайларының жәннаттан орын алуын Алла өзің нәсіп еткейсің. Раббана атина фид дүния хасанатан ва фил ахирати хасанатан ва қина азабан рахматика. Аллаху акбар. Әумин, Аллаху Ниеттерің, акбар. Мұраттарың асыл болсын, үйлеріңде жақсылық той болсын, Құда қаласа. Әумин, айтқаныңыз келсін. Еңкей әрекетіңді жаса. Атты палуанға 2000 теңге. Еңкей әрекетіңді жаса. Жетектегенің күйгенің күйген. Жетектедің ба, додадан шықтың ба, жетектедің, мен көріп отырамын. Дронда ұшып жүреді қазір. Той басшылары бар. Болмайды. Ол құлағыңмен есіт, соң құлағыңмен есіт. Болмайды жетек. Тай болмақ түгілі, құлын болса да болмайды. Келің. Жаса. Әрекетіңді жаса. Қане, Әліпбай палуан ақсақал. Әумин. Ассалаумағалейкум, мынау ат сүйер қауым. Мына 86 жылғы туылған, 87 ма? 87 жылғы туылған жігіттер, тойларың құтты болсын, дендерің сау болсын. Бала шағаларың аман болсын, үйленгендер. Үйленбегендерің үйленіп, үйлі жайлы отбасылы болыңдар. Мына көкпарларың жығылмай, сүрінбей. Тойбасылар, жауабын айтыңдар. Ана марайда тұрған азаматтар, марайға үйтіп тұрмаңдар сендер. Марайға үйтіп тұрма. Ат соғысады, жас балдар барып соғысады сендерге. Марайдың ішінде тұрмаңдар. Тойбасылар. Баракалла. Алғашқы жалау салымды Қайшылы Ғалым ағамыздың Омыр ағасқа есімді атыменен Нұрпейіс ағамыздың баласы Жасұлан шабандоз тастады. Алғашқы жалау салымды Қайшылы Ғалым ағамыздың Омыр ағасқа есімді атыменен Нұрпейіс ағамыздың баласы Жасұлан шабандоз тастады. Көкпар таста. Екі адам болмаса да тастай бер. 2000 теңге. Ол әрекетіңді жаса, палуандар, әрекетіңді жаса. Еңкей, еңкей. Міне сол тақымға келтіріп басты. Қазақты әлем тыңдасын, аман аман ел аман, ұлан ғайыр жер аман, тәңірімнен сұранам, қазағым бол сен аман, аман. Қайшылы Жаныс ағайындар, бір марайға шабасыздар. Кезекті жалау салымды Сарүйсін Икрам ағамыздың Сыбызғы есімді атыменен баласы Махмұт шабандоз тастады. Кезекті жалау салымды. Кезекті жалау салымды Сарүйсін Икрам ағамыздың Сыбызғы есімді атыменен баласы Махмұт шабандоз тастады. Ey, көкпарды берсеңдерші. Мінекей інім, аттың да салымы осының ішінде, өзіңдікі де осының ішінде. Салымдар құтты болсын. Шана таста. Еңкей! Атпен палуанға 2000 теңге. Еңкей! Жаныс, Батагөй, қария, Қашат ақсақал келіңіз. Сіздің де батаңызды алайық. Бекболат ағамыздан 3000 теңге салым деп түсті. Тойға берген дүние тойда қайтсын. Рахмет. Мектеп жақсы 10 жыл болыпты. 20 жыл болыпты. Мына соның арқасында той беріп отырғандар, ол тойлар құтты болсын. Құда қаласа, міне мектепке барып жақсылап оқып, жақсы шабындалы жүре беріңдер. Загар келешегі тұлпар болады ау мынау ат. Келешегі тұлпар болады ау. Заңғар сой. Заңғар сен ба? Сен ба? Кім аты? Баракалла. Кезекті жалау салымды Қайшылы Исаев Бекжанның Сары Шаян есімді атыменен Жаныс Төлеев Рахметулла ақсақалдың немересі Құлан палуан бауырымыздың баласы Заңғар шабандоз тастады. Кезекті жалау салымды таста. Еңкей! Кезекті жалау салымды Жаныс Төлеев Рахметулла ақсақалдың немересі Құлан палуан бауырымыздың баласы Заңғар шабандоз тастады. Астындағы ат Қайшылы Исаев Бекжан жиеннің Сары Шаян есімді атыменен тастаған болатын. Еңкей, әрекетіңді жаса. Еңкей, әрекетіңді жаса. Кел Бақытжан. Кел. Құда қаласа, ниет қылып, Алладан перзент сұрап, көкпарда осы көкпарымызды алатұғын Бақытжан інімізден 5000 теңге салым кеп түсті. Палуан айда. Біздің алдымыздан Қайшылы Ырысбек ақсақалдың атыменен Абыл кеше ғана дүбірлетіп той берген. Әкетіп қалды бірге. Әбілқасым бауырымыздың баласы. Әбілқасым бауырымыздың баласы басып кеткен болатын. Салым салынбады деймін, әлі шабылып жатыр. Көкпар әлі шабылып жатыр. Көкпар әлі шабылып жатыр ау деймін. Көкпар шабылып жатыр ау деймін. Беріңдер, беріңдер салымдар. Шаппаса ше? Шашат қоясың ғой? Босат та, босат та. Жай жүр. Бәрекелді. Кезекті жалау салымды Қайшылы Ырысбек ақсақалдың Жұлдыз есімді атыменен Әбілқасым бауырымыздың баласы Нұрқасым шабандоз тастады. Көкпарды алдырдыңдар. Көкпар бізден оң жақ марайға, оң жақ марайға барып аласын 2000 теңге, келіп аласын 2000 теңге. Атом оң жақтағы марайға шығасың. Оң жақтағы марайға 2000 теңгені барып аласың, 2000 теңгені келіп аласың, әрекетіңді жаса. Атон, біз саған тапсырдық, сені Аллаға тапсырдық. Ал әрекетіңді жаса. Бар қиындық сенің мойныңда, сол пасқы марайда. Басында қара. Атон, көкпарды саған тапсырдық, сені Аллаға тапсырдық. Бәрін басында сен қарап, сен айтасың. Сен ұстайды ояқта, ана аяқта ұстамай жатыр екен ғой. Сен ұстайтын марайға айдатып жатырмыз. Жетектеме, жетектеме. Оң жақ марайға айдайсыңдар. Барып аласың 2000 теңге, келіп аласың 2000 теңге, әрекетіңді жаса. Мынау қайсысы жетектеп жүргені? Тоқтады. Заңғар шабандоздың. Заңғар шабандоздың тақымында көкпар. Заңғар, оң жақтағы марайға айдайсың, жаңылысып жүрме. Оң жақтағы марайға айдайсың, бізден оң жағымыздағы марайға. Нұрбақыт шабандозға тиді көкпар. Бекітіп біз. Ана бұның клей болып жабысты. Өз түсіп қалды аттан. Нұрбақыт шабандоздың тақымында. Әрекеттеріңді жаса. Палуан, міне келешек алтын төбенің атын аспанға шығаратын палуан міне. Қай жіберіп айда енді? Ана пақай тұста, ана пақай тұста, ана пақай тұста бол. Көкпар ауысып жатыр. Көкпар ауысып жатыр. Көтер палуан. Жетектеме. Жетектеме. Қамшы бер. Қамшы беріп айда енді. Қамшы беріп айда. Машинаға әзір болыңдар, машинаға әзір бол. Атон, салым есептелді ма? Атон, салым есептелді ма? Жалаумен белгі бер. Атон, ары қарай салымы есеп па? Белгі бер. Болды. Алмас, Бейқасқа Арман аты. Алтын төбеден келген. Алтын төбелік, алтын төбелік Арман ағамыздың Бейқасқа есімді атыменен баласы. Кім? Алмас, Алмас. Баласы, Арман ағамыздың баласы Алмас шабандоз тастады. Алтын төбелік қайшылы. Бақи, аттың үстінде жүрген болсаң келгін. Кел Бақи, мына кластастарың баруын қайшылы, Абсат ақсақалдың баласы, Құрбан бауырымыздың атыменен ағасы, Марат ағамыздың баласы Әділет шабандоз тастады баруын. Қайшылы, Абсат ақсақалдың баласы, Құрбан бауырымыздың атыменен баруын, Құрбан бауырымыздың атыменен ағасы Марат ағамыздың баласы Әділет шабандоз тастады. Ат егесі бірге келіңіздер. Атты өзің мініп келдің бе? Міне, аттікі де, палуандікі де өзіңде. Аяқты қараңдар, атон басында қараңдар, машиналарға шығып кетпесін, ауыт болып жүрмесін. Ауыт болып кетпесін. Оны басалса. О, кезінде ол. Бір ғана қарайын деп тұр ғой. Тоқтат, тоқтат, артына шықпа, артына шықпа, шықпа, артына шықпа. Артына шықпа деймін. Есеп, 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 есеп. Турлап таста, жоқ, жоқ, жоқ. Жоқ. Турлап таста деп айтып жатырмын ғой саған, қайсың, кім еді бұл? Айландырып әкеп саласың. Айландырып әкеп саласың. Баруын Абсат ақсақалдың баласы Құрман бауырымыздың атыменен, ағасы Марат ағамыздың баласы Жасұлан шабандоз тастады. Айландырып алып келесің, айландырып алып келесің, артына өткізбе. Артына өтсең алып. 5000 теңге әрекеттеріңді жаса. Бақытжан бері келіп кетші, той алған Бақытжан. Көке, мен қалтамнан көкпар беріп жатырмын, бәрі қызықсыз, ей. Не беремін мен сізге? Баруын байырғы шабандоз Нәлібай ақсақалдың Каролла есімді атыменен баласы Сағрат шабандоз салды. Нәлібай көке, аттың салымын аласыз ба, беріп жібере салайын ба? Қанша сыртын көрші? Бергізесің ғой. Нәлібай ақсақалдың баласы Сағрат шабандоз салды. Астындағы ат әкесі Нәлібай ақсақалдың Каролла есімді аты. Әрекетіңді жаса. Әрекетіңді жаса. Ей, жатыр, еңкей! Еңкей! Еңкей, әрекетіңді жаса. Әрекетіңді жаса, шабандоз, әрекетіңді жаса. Қайтуын, қайтуын, Жаныс, Жангелді ақсақалдың баласы Жантөре шабандоз тастады. Жансерік. Жантөк. Жантөк, астыңда ат тайып кетсейші, Жантөк. Бәрекелді. Қайтуын Бесжаныс Махмұт ағамыздың аттың аты не? Кел, салымды алыңыз, Мәке. Аттың атын айтыңызшы. Аттың салымды ал, аттың салымын. Келуін Бесжанысты Бесжанысты Махмұт ақсақалдың Найза есімді атыменен Жаныс Жангелді ағамыздың баласы Жансерік шабандоз тастады. Барып аласың 5000 теңге, келіп аласың 5000 теңге. Ал Алла деп әрекетіңді жаса. Барып аласың 5000 теңге, келіп аласың 5000 теңге. Ал Жантөк, аттың салымын беріп жібердік, міне өзің салымың құтты болсын. Беш ана аян. Аян кесей, аян. Ей, Ерхан палуан. Ерхан палуан, есеп. Есеп, келуін Ерхан палуан. Бәрекелді, кезекті жалау салымның келуін Таубай ақсақалдың баласы Ерхан палуан тастады. Астындағы ат Өмір ағамыздың Бағлан торы есімді аты. Еңкей! Таста, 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 ей! Таста, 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 таста! Таста, ей, таста! Таста! Тастасай! Тастасай! Таста! Саған сөйтіп ескі бар. Еңкей! Еңкей, әрекетіңді жаса! Баруын, Аққұмдық, Бекқали, Бекжігіт ағамыздың Тауан көк есімді атыменен Сәкен ағамыздың баласы Дулат шабандоз тастады. Жаңа түскен ме? Байгелен беріп алайыншы. Кезекті жалау салынды. Өмір ағамыздың Бағлан Торы есімді атыменен Таубай ақсақалдың баласы 82 жылы туылған Шолпан ағайдың тұрмыс ортағы Ерхан балуан тастады. Бекжігіт аттың салымын келіп әкет. Барып аласың 5000 теңге, келіп аласың 5000 теңге. Көтер шабандоз. Көтер. Әрекетіңді жаса. Әрекетіңді жаса. Мына бір торатты жігіт басып шықты. Машиналарға абайлаңдар, машиналарға абайла. Кімге басып кеткен? Қараттағы біреу басып танымады. Бол, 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 береме. Көкпар жерде қалды. Бір атқа десе, бір атқа, бір ат. Бір атқа десе. Бір ат. Бағдат, Дарын. Бағдат, Дарын кел, мына көкпарды алып кетіңдерші. Мына көкпарды әкетсеңдерші, көкпарды. Көкпардан қабыл. Бекарыс шабандоздың тақымында келіп жатыр көкпар. Бекарыс шабандоз. Жаныс Талас ақсақалдың баласы. Бекарыс шабандоздың тақымында келіп жатыр. Жетектеме, е? Жәрдем бер, жәрдем бер, жәрдем. Кіргізіп таста. Кіргізіп таста. Есеп 2 2. Бәрекелді. Барун, Барун. Қанат ағамыздың Сайған есімді атыменен Жангелді ағамыздың баласы Жансерік шабандоз тастады. Келуі Жаныс Сейітхан ағамыздың Байбатша. Қамады ғой. Сейітхан Байбатшаның Көкжал есімді атыменен Талас ағамыздың баласы Бекарыс шабандоз тастады. Салымдарыңыз құтты болсын. Ебош, сені шақырып жатыр. Досжан көкем шақырып жатыр. Жоқ қой, біреу алдында сол күйінде жоқ қой. Әкет жана не? Әкетіңдерші. Сай келді ма? Кел Жантөк. Атекесінікін безіп едік. Өлі шешенің сөйтіп ат қоя ма, е? Көкпар жерде. Шабасыңдар ма? Ёп, твою. Не қылды? Дес қойдық аттан ау, е? Жоқ, ештеңе қылған жоқ. Ёп. Бір азамат кеп тілек айтып кетіңіздер. Бақытжан десе, Бақытжан. Бақытжан, Сейілхан, Сейілхан, Жанарыс. Жанарыс, тағы қайсысы бар? Біреуін келіңдер, бәрін келе, біреуін кел, Ебош. Осы ауылда жүрген атқа қатысы бар Ебош шақырамыз ау. Бақытжан, Жанарыс. Асқар, сенікі алынған жоқ, кешірім сұраған жоқсың. Теңге, келіп аласың 5000 теңге деп атаған болатынбыз. Ал әрекеттеріңді жасаңдар, палуандар. Сикотай шабандозға жәрдем беріңдер. Бұл кеше ғана үйленген жас палуан. Жаңағын баруын Жантөк, қайтуын Бекарса. Жәрдем беріңдер, жәрдем беріңдер, Ержантай. Ержантай, ай көкпар түсіріп тындың ғой бекерге. Еңкей, еңкей әрекетіңді жаса, Сикотай. Үйленгеннен кейін осындай болып тұрған, ештеңе болмайды. Барун, Барун. Иманғали, Бауыржан миллион тор. Баруын Бауыржан ағамыздың миллион торы есімді атыменен, миллион торы есімді атыменен баласы. Кім еді? Атыңды айтып кет. Өзің атыңды айт. Иманғали. Миллион Бауыржан ағамыздың миллион торы есімді атыменен баласы Иманғали шабандоз. Тоқтат, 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 бол, бол, тоқтат, тоқтат. Құдай бетін алғысын, тоқтат. Әрекетіңді жаса. Кімнің аты? Ат егесі кім? Ат егесі кім? Мынау кім аты? Қайрат, Қайрат. Алтын төбелік Қайрат ағамыздың Жұлдыз торы есімді атыменен Ақжігіт шабандоз тастады. Ат егесі келіп салымыңызды алыңыз. Ат егесі келіп салымдарыңызды алып отырыңыздар. Міне бір салым бер. Екі, екі, екі. Evet, әрекетіңді жаса. Кезекті жалау салымның келуін Мамыйқов Қайырбек ағамыздың Қазақ торы есімді атыменен ағасы Мамыйқов байырғы шабандоз Мұхан ағамыз тастаса, баруын Қайшылы Нұридин ақсақалдың Байғасқа есімді атыменен Талапбек ақсақалдың баласы Баукен шабандоз тастады. Ай, Ерхан шабандозға тиді көкпар. Ой, аттегені көкпар жерге түсті. Айтып үлгермедім ау. Бахон, жаңағы не болды? Бахон. Баукен. Бағдат не қылдың сонша, е? Қазірің бізге нагрузка болып отыр ғой сенің қазірің. Ол дода болған апта. Қаяқта? Ана жерде додаға қатысып отыр екен. Қай палуан мынау, танымай тұрмыз. Нұрлан палуанға тиді ме көкпар? Қосанбаев Нұрлан. Қосанбаев Нұрлан бауырымызға тиді көкпар. Қамшы бер. Қамшы бер. Қамшы бер. Есеп. Екі. Ақырының алды. Ақыры ма? Ақыры. 10 мың теңгені барып аласың, 10 мың теңгені келіп аласың. Қайшылы, сол ауылдың биі, Нышанбай қажы ақсақалдың ұлы, Пернабай ағамыздың Титан есімді атыменен Жаныс Қосанбаев Нұрлыбек ағамыздың баласы Нұрлан шабандоз тастады. Бүгінгі той беріп жатқан 87-лердің 20 жылдығына орайластырып ұйымдастырылған көкпардың ақырғы жалау салымы 10 мың теңгені барып аласың, 10 мың теңгені келіп аласың, әрекетіңді жаса. Сәкен балуанға тиді көкпар. 20 жылдыққа 20 мың теңге салым атаған болатынбыз. Айтатсыз. 10 мың теңгені барып аласың, 10 мың теңгені келіп аласың, әрекетіңді жаса. 20 жылдыққа 20 мың теңге салым. Ал мына салым құтты болсын. Баруын кім салды, баруын? Баруын Асқат. Кән Асқат? Қолда қалып кетті ғой мынау. Баруын Қайшылы Ырысбек ақсақалдың Жұлдыз есімді атыменен Жаныста тұратын Асхат шабандоз тастады. Баруын Қайшылы Ырысбек ақсақалдың Жұлдыз есімді атыменен Асхат шабандоз тастады. Ата кесіп салымыңды ал. Міне Асхат. Құтты болсын, құтты болсын. Неге? Айналайын. Бас шаңғышының атына мініп алыпсың ғой, біле. Барып аласың 10 мың теңге, келіп аласың 10 мың теңге. Біздің алдымыздан байырғы шабандоз Жақсыбай ақсақалдың баласы Сәкен палуан ағамыз басып кеткен болатын. Баруы болған жоқ, баруы болған жоқ. Кермеде жүр, кермеде жүр ғой мынау. Көкпар кермеде жүр ғой. Құттыбай баруын шабасын, баруын. Баруы болды ма? Болды. Баруын, Жақсыбай ақсақалдың баласы, байырғы шабандоз. Заманның дүлдүлі болған Сәкен ағамыз тастады баруын. Қайтуы, Құттыбай жиен меккам бол. Үстіне келді, қол ажыратып таста. Қол ажыратып таста. Қол ажыратып таста. Қол ажыратып таста. Ай, аттегене өтіп кетті. Өтіп кетті, айландырып әкеп саласыздар. Баруын, Жақсыбай ақсақалдың баласы, байырғы шабандоз. Еңкей жерде қалды көкпар. Айландырып әкеп саласың. Айландырып әкеп саласың. Орта мараға барып әкеп қайтып саласың. Болмайды, айландырып әкеп. Болмайды. Айналдырып әкелесің, не? Айландырып әкеп саласың. Баруын, Жақсыбай ақсақалдың баласы. Жақсыбай ақсақалдың баласы. Сәкен палуан ағамыз тастады. Айландырып әкел, Жантөк, айландырып әкел. Жантөк, айландырып әкелесің. Айналдырып әкелесің. Әбіш палуан көкемізге тиді. Әбіш палуан көкемізге тиді. Сәкен көкемнің қамшысы түсіп қалыпты, жігіттер. Сәкен көкемнің қамшысы түсіп қалыпты. Атты, атты. Баруын, Жақсыбай ақсақалдың баласы, байырғы шабандоз Сәкен ағамыз тастады. Астындағы ат өзінің аты. Таста! Есеп! Бәрекалла! Бару қайту ағалы інілер! Бару қайтуым ағалы інілер! Жақсыбай ақсақалдың балдары Сәкен ағамыз баруын тастаса, қайтуын Әбіш ағамыз астындағы ат өзінің 18 торы есімді аты. Келін, Әбіш көке салынбау. Әбіш көке салынбау. Баруын Сәкен ағамыз өз атымен тастаса, қайтуын Әбіш ағамыз өз атымен, аттың аты 18 торы. Мына өзіңізге. Салым құтты болсын, қара Әбіш көке. Салымдар құтты болсын. Бару, қайту, аға інілер, көкпарды алдырдыңдар бері. Сако, көкпарды бері әкелесіңші.